Алматыда ғылым, өндіріс, бизнес, Байсерке агро холдинг үлгісіндегі аграрлық сектордың қазіргі жағдайы мен инновациялық даму жолдары талқылы жиын өтті. Шара елбасы әргез үлгітетін осы саланың дамуына сүбелі үлес қосқан Темірхан Мұнайдарұлының 70 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отыр. Ғалымдардың сөзінше, Алматы облысы Талғар ауданында орналасқан Байсерке серіктестігінің мол тәжірибесі әр аймақтағы аграрлар үшін аса маңызды. Себебі аталған кешен ұжымы озық инновациялық технологияларды елге келіп, ісін ілгерілетіп келеді. Сонымен қатар олары мал мен егін шаруашылығында толымды табысқа қол жеткізген. Бұл конференция осы Байсерке агро холдингінің басшысы Темірхан Мұнайдарұлының 70 жылдығына арналып отыр. Ол кісі осы саланы дамыту үшін елбасы тапсырмасыменен міне бірнеше жыл болды осы мәселемен айланысып жатыр. Жеткен жетістіктері өте биік. Болашақта бүткіл республикаға егер бұл тәжірибе таратылатын болса, онда бұдан да жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын.